Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ әдебиеті сабағын одан әрі жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Төле би, ердің бақыты әйел деген шешендік сөзі. Бүгінгі сабақта біздер ұлы жүздің биі Төле Әлібекұлы туралы ақпараттармен танысамыз. Және де оның ердің бақыты әйел деп аталатын шешендік сөзіне тоқталамыз. Ондағы кейіпкерлер жүйесіне талдау жасайтын боламыз. Төле би Әлібекұлы қазақ қоғамының қайраткері, шешен, ұлы жүздің бас биі. Жамбыл облысы Шу өңірінде туған. Төле балалық шағынан бастап, әкесіне еріп жүріп ел көреді, жұрт таниды. Қазақ халқының ақындық шешендік өнерінен тәлім алады. 15 жасынан ел билігіне араласып, ақыл парасаттылығы, әділ шешімі, шешендік өнерімен көзге түседі. Енді балалар біздер ердің бақыты әйел деген шешендік сөзбен танысатын боламыз. Қане балалар ойланып көрелікші, ердің бақыты әйел дегенді сіздер қалай түсінесіздер? Ер бақытты болуы үшін әйел қандай болуы керек? Қане барлығымыз ойланайық. Келінің ақылды болса, балаң даналыққа жетеді. Әйел ердің бақыты, ырыста, несібеде, қазына да әйелде. Осыны болжаған арғы бабам Бәйдібек балаларына келінді өзі таңдап әперген. Мына қыздар неге тосылды? Жүр, жөн сұрасайық. Армысыз, ата? Армысыз. Бар болыңдар, қарақтарым. Өркендерің өссін. Неге тосылдыңдар? Жөн осы деп ойладық. Мына құрбымыз тоқтатты, жолы болмай қалмасын деп. Сіздер дауыстан көріп едік, ата. Бәлкім, араларыңызда қол бастаған батыр бар шығар. Енді балалар біздер, осы бір шешендік сөздің композициялық құрылымын талдап көрелік. Әңгіменің басталуы Төле бидің көрші елдегі дауды шешіп, өз еліне оралып келе жатқан жерінен басталады. Жолда келе жатып, бір топ қызды көреді. Қыздар көрегендік танытып, алыстағы атты кісілерді көріп, оларға тоқтап, сәлем береді. Топ қыздардың ішінен өзінің ақылдылығы мен, парасаттылығы мен Данагүл көзге түседі. Сөйтіп, жөн сұрасып, Төле би Сыйқым ауылына ат басын бұрып, қонақ болады. Сыйқым ауылы бұл Данагүлдің туған жері еді. Төле би Сыйқым ауылында байдың үйіне емес, кедей болса да аягөздің үйіне барып қонақ болады. Алагөз Данагүлдің әкесі еді. Сөйтіп Төле келген шаруасын айтып, Данагүлге құда түседі. Соңында Данагүл Төленің келіні атанады. Төле сырт аймақтағы Алталашқа билік жүргізсе, оның дана келіні ауыл арасында туған туысқа, ағайын жұртқа билік айтып, өзінің даналығымен көзге түскен екен. Сонымен оқушылар, біздер ердің бақыты әйел деп аталатын шешендік сөзбен толық танысып шықтық. Енді осы шешендік сөздің ішіндегі кейіпкерлерге талдау жасау үшін алдымен кейіпкер деген не, соған тоқталып алайық. Кейіпкер көркем шығармадағы суреттелетін оқиғаға қатысушы адам, әдеби образ. Балалар, біздер әңгіменің мазмұнымен танысып шықтық. Олай болса, сіздерге кейіпкер әдісі арқылы мына бір тапсырманы ұсынамын. Барлығымыз ойланып жауап береміз. Шығармадағы кейіпкерлер бұл әрине басты кейіпкер Төле би, оның келіні Данагүл, Данагүлдің әкесі Алакөз және Сыйқым ауылындағы бай. Осы төрт кейіпкердің сіздер шығарманы кітапты ала отырып қолдарыңа, оқи отырып портретін жазайсыздар және олардың мінезіне сипаттама бересіздер. Қане ойланайық. Міне балалар, біздер бүгінгі сабақта Төле би туралы ақпараттармен таныстық. Оның ердің бақыты әйел деп аталатын шешендік сөзімен таныс болдық.
Ондағы кейіпкерлерге талдау жасадық. Олай болса балалар, үйден осы аталған тақырыпта өз ойларыңызды дәптерлеріңізге жазыңыздар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.